армысыздар жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар гүлзат қой асқар ғой әнеки Үмараттың мәр мәрмәр баспалдағымен бетпе -бе бет кездескен еркек пен әйел жанарлары түйісіп қалған сәтте есімдерін қалай жарыса атап жібергендерін өздері де байқамай қалды бірі төмен екінші жоғары кететін текпішекке қарама қарсы қалт бұрылып тұрып қалысты екі кеудедегі жүректер дүрсілдей соғып бойларына ыстық ағын жүгірді арылы берілі өтіп жатқан жұрт осы бір сәтте баспалдақта тұрып қалған еркек пен әйелде жұмыстары болмай айналып өтіп жатты осыдан отыз жыл бұрын мен тек қана сендікпін деген қос жүрек ширек ғасырдан кейін дәл сондай бірін бірі дүрсілінен жазбай танып жарыста соқты осыдан отыз жыл бұрын бір бірімізді көзімізден таса етпейміз деген қос жанар бірін бірі маңайып торлаған ұсақ әжімдердің арасынан бірін бірі айнытпай танып жылыштырып қоя берді осыдан отыз жыл бұрын өлмей well айрылыспаймыз деген екі бейне заман желімен қаң бақша дөңгеленіп жүріп ширек ғасырдан асып қайта кездескенде бірін бірі жазбай сезінді қайтадан асқар гүлзат десіп дауыстасып құшақтаса кетті екеуі сол сәтте бір теппішекте тұр орта жастағы еркек пен әйелдің отыз жыл бұрын жылап қоштасқанда жүректеріне қатқан мұздары еріп сол ыстық ағын тамағына келіп тіреліп тілдері байланып жанарларынан ыстық тамшы болып жүздерін жауып жатты есін алдымен әйел жинады бойын тартыңқырап қапсағай еркектің құшағынан сытыла бастады асқардай есін жиып осы тұрыстарынан ыңғайсызданып қалды да құшағын босатып саусақтарын алақанына салып қыса ұстап гүлзатты төмен қарай жетелей жөнелді дүние ай екеуі баяғыдай қол ұстасып баспалдақтан түсіп келеді бірінші қабаттың оң жағында әдемі әйнекті шағын үстелді қоршай бірнеше орындықтар тұр еді екеуі соған келіп жайғасты бірін біріне қойған алғашқы сұрақтары қайдан жүрсің болды жауап орнына екеуі де жымия күлісті сол мейірімді жанар деп ойлады еркек шашы ағарып қартайып қалған ба болды әйелдің алғаш қойы. мені кешірдің бе деді алды мен асқар тіл қатып одан бері қанша су ақты менің бар өкпемді сол сулар жуып кетті ғой деп әйел сәл мұңдана төмен қарады екеуі бір ауылда өсті жоңғар алатауының етегінде жатқан ауылдардың аты ақбұлақ деп аталатын асқар мектепте оқып жүрген жылдары ақбұлақ деген ән шығып республикаға тарап жатқан еді радиодан алғаш естігеннен ауылды құйма құлақ жаттап таратқан асқардың домбыра үйренуге ынта салып жүрген кезі Әншағаларынан сөзін жазып әуенді домбырамен тыңдатып жүріп үйреніп алды күндіз түні бір тынбай дала кезген шапқылап құмар едім өзіңе бала кезден ақбұлақ әнге бөлеп маңайды асып тасып жатасың ақ моншақтан аспанға шашу шашып жатасың деп басталатын туған жерге арналған ақынның жүрек сөзі осы әнді тыңдаған кімнің де болса көңілінен шығып жүрек кілтін бұрап ауылына деген сағынышын тербетіп ала жөнелетін асқар көп өтпей ақ домбыраға өзін қосып айтып әнді үйреніп алды ол кезде кім білген осы ән оның өмір бойы құлағынан кетпейтінін сол ақплақта туған бір қыздың аты жүрегінен өшпейтінін кәмелетке толып мектеп бітіріп арман қуып сол кеткенен мол кетті ғой әскери қызметпен отан қорғадық деп кеңес одағының жартысынан көбін шарлап көшіп қонып жүріп туған жерге қайрылып бір қарап туған топырақты қуанып бір басуға да мұршасы да болмапты сол ақбұлақта күндіз бір тынбай дала кезіп шапқылаған достарын отыз жылдай көрмепті өлмей well, айрылыспаймыз деп асыл туған гүлзатына берген уағдасын да ұмытып ұлты бөлек діні бөлек әйелмен тағдыр жалғастырып кете беріпті неткен тас десеңші сұлтан бейбары жат жерде туған жердің жусанын сағынып арманда болды бұл ше ортақ отанда жүріп туған топыраққа бір қайрылуға жарамады тек қайда жүрсе де күн шығысқа қарап қайтқан құстарды санап оңашада ақбұлақтың әуенін танауының астына ыңылдап жүріп жарты ғұмырын өткізіпті әскери өмірінің алғашқы жылдары қайда барса қарағайдан көкесі жасатып берген домбырасын алып жүруші еді кейіннен елизаветаға қосылғалы гитара арқалайтын болды қыздардың жүрегін тербетіп салатын келшайым деген сүйікті әні болатын асқар мектептегі мәдени кештерде сол әнді салғанда қызығып қарамайтын ғашық болып қалмайтын қыз болмайтын қыздарды қойып жас мұғалімдердің өзінің жүрегі дірілдеп кететін кейде ауыл шетінің басында шеттегі қырда осы әуенді гүлзат екеуі қосылып орындайтын ылдиға түсіп өзен жағасынан қарақат теретін қышқыл қарақатты ашырқанып жеп ауыздары қызыл ала болатын қол ұстасып өзен басындағы су диірменге баратын диірменнің желкесінде өскен алып дарақтың ортасына дейін өрмелеп шығып диірмен тасының қалай айналатынын тамашалайтын өздерінің де өмірі де солай сол диірменнің тасындай айналып кете баратынын боз мен бойжеткен сол кезде қайдан білсін екеуі бір мектепте оқыды гүлзат а сыныбында асқар б сыныбында болатын бозбала болып бел темірге тартылып шашын жылмита тарай бастағаннан ақ асқардың көзі а сыныбындағы томпаңдаған тұйық жүретін қара торы қызға түсті бойжете бастап айналдында айналып шашын түрленіп өзгерткен гүлзат б сыныбындағы спортшы жігітке жанарының астынан қарайтын әдет тапты сыныптары ұзын дәліздің екі жағында қоңырау сыңғырлап үзіліске шыққаннан екі сыныптың оқушылары дәліз бойындағы терезелердің алдында тұрып әлдебір тақырыпты таласып не бір нәрсеге дауырыға күлісіп жататын бой жеткендер жаққа күннің сәулесін ұстап айна түсіретін сәуле түскен қыздар олардың бұл қылығына ұялып сыныпқа қарай қашатын қалған қыздар сықылдап күліп айна сәулесімен кім кімге бағышталғанын аңдып тұратын жоғарғы сыныпқа өткенде кейбір қыздар жігіттермен махаббат ала бастады Әлде бір кітаптан көшіріп алған ғашықтық жырларын немесе әлдебіреу жаздырып алған сағыныш хаттарын кітаптарының арасына салып қоятын оны кейбір қыздар мақтаныш көріп құрбыларына оқып беріп байғыз ғашықты мазаққа айналдыратын ұнатқан қыздың атын параққа терезенің жақтауына ойып жазатындар да болды кеш бата қыздар тұратын үйлердің есігін күзетіп терезесін аңдып бір тіл қатысып қалғысы келетін өлермен ғашықтар да болды көктем шыға гитарасын мандолын арқалап барып сиренадан айтып зар жылайтындар табылды олардың бәрі кейін жұртқа әйгілі болып қалып соңда қыздар сөзге ілініп жататын ауылдық жерде бір әңгіме шықпасын шықты болды өсек деген от шалаулайды содан қорқатын аналары қыздарының әрбір қадамын аңдып құлақтары босаса болды тыйымын тыңдатып ақылдарын құйып беретін асқар да гүлзатқа хат жазды бірақ ол хатына көшірілген өлең қоспады не басқаға ғашықтық сөздер жаздырып алмады онда бірақ сөйлем гүлзат сен керемет қызсың деген жалғыз сөйлемнен тұратын ғашықтық сезімі жазылған тілдей қағазды мектептің спорт алаңынан шығып келе жатқанда гүлзаттың өзінің қолына ұстатты асқар мектептің маңайында спортшысы сол күні көрші мектебінің жігіттері келіп футболдан жарыс өткен ақбұлақтың жігіттерінің жеңісімен аяқталып сол жарысқа гүлзат бастаған қыздар ерекше жан кер болған еді доп қуып жүрсе де жүрегінің жартысы жанкүйерлердің ортасында отырған қызда болған асқар бәрін байқаған баяғыдан тілдей қағазға жазып төз қалтасына салып жүрген жүрек сөзін гүлзатқа тапсыратын сәт келгенін сезді әппақ тістерін жарқырата күліп жанына келген қыздың қолына хатын ұстата қойды алақандағы тете қағаз өртеп бара жатқандай әсер еткен соң гүлзат оны күртешесінің қалтасына сала қойды ұрлық істегендей өзінен өзі қысылған жандағы құрбылары байқап қалды ма деп жүрегі тарсылдап бойын қорқынышта биледі жарыстың қызығын даурығы байтысып топырлап тұрғанда қосылмай үйге қайтып кетті құдай бергенде үйде апасы мен көкесі жоқ екен бірден түкпір тамға өз бөлмесіне тартты соған дейін қалтасындағы қағаз кеудесін жандырып бара жатқандай болды сол күйіп жанған қалыпты жазу үстеліне келіп бірақ тоқтады сәл алқынғанын басып отырды терең бір тыныстап алып асқар берген қағазды қалтасынан шығарды төрт бүктелген шақпақ дәптердің парағы екен ортасына үлкен әріппен сиясын қоюлатып тұрып гүлзат сен керемет қыстың деп жазыпты басқа сөз жоқ бағанадан көңілі алып ішіп үйге жетіп оңашада хат оқимын деген бойжеткеннің көңілі су сепкендей басылды бары осыма деп қапаланып қалды құрбылары алып жатқандай небір теңеулері бар күйіп жанған антсу ішкен хат қой деп ойлап еді біреуге көрсетпек түгілі айтуға ұят кімді кім керемет демей жатыр көп қыздың біреуі болғанымда ертесіне сабақ арасындағы үзілісте дәлізге шықпады не бетімен көрінеді берген хатын күтіп жүргендей болып дереу ала салғанына өзінің жыны келді сен керемет қыстың деп мазақтап қағазға жазып беріпті ғашықтың хатын күтіп жүрсең сенің жазғаның осы дегендей ең болмаса мен саған ғашықпын сені сүйем ең болмаса кездесейік десе ғой мағынасын адам ұқпайтын хатты ала үйге жүгіргенім қалай осындай өзін өзі жерлеудің неше түрін ойлап партасынан қозғалмай отырып алды жан құрбысы ажар келіп жағдайды сұрады сыртқа шығайық деді оған да мәнді жауап бермей алтыншы сабақ біткенше орнына жабыс қалды абырой болғанда сол күні ешбір ұстазы мұны тақтаға шақырмады сабақ аяқталғанда жұрттан бұрын тез тез жиналып үйге қарай зымырады күнде бірге қайтатын ажарға да қарамады гүлзаттың мінезінің бір қызығы жайшылықта жарқылдап жүргенімен бір мәселе шыға қалса болды ұлу сияқты өз ішігіне өзі тығылып ешкіммен сөйлеспей қоятын оның сол сырын білетін құрбысы оған бірдеңе болғанын сезіп сол күні мазаламаған еді содан оқушылар көп ұзамай күзгі демалысқа шығып кетті он шақты күннен соң сабақ басталды ешкімге байқатпай қанша қараса да асқар қыздың көзіне түспеді мектептен қайтар жолда да көрінбейді бір күні жоғарғы сынып оқушылары алтын күз атты мәдени кеш емдастырды. көптен көрінбеген асқар осы кеште домбырасымен келші айым деген жан тербіретер әнмен сахнада жарқ ете түскен әннің кереметтігі сонда екінші қайтара айтқызған жастар ортаға шығып жұптасы вальске түсе бастады гүлзатты жарас деген асқардың жан досы беге шақырды Білеп жүріп асқардың атасы қайтыс болып еді естідің бе деді жігіттің неге жоғалып кеткен себебін білген қыздың жүрегінде аянышы оянды сахнада ән салып тұрған асқарға қарап еді ол да мұны бағып тұр екен көздері тиісе кетті гүлзат алып кетіп жанарын түсіре қойды асқар тіпті айтып тұрған әннің сөзінен қайта қайта жаңылып айым боп қалқылдың дегенді екі рет қайталап айтты кеш соңында шығар есіктен ажар екеуін екі жігіт күтіп тұр еді сол кештегі серуен махаббаттарының бастауын алып келді ол тұма сондай мөлдір суы сондай тәтті еді бірақ ішсең маңдайыңа бірақ шығатын суық па еді сол мөлдір бұлақтары екеуінің махаббат бұлағының өмір атты үлкен теңізге бірге барып құйылуына бұйырмапты бұлақ сол өмір бұлақ қалпында қалып қалды екеуінің тағдыры ақ бұлақтан басталып екі бөлініп аққан жіңішке өзенге ұқсап барып тағдыр теңізіне бағыт алды ал екеуінің бала достары ажар мен жарас тағдырларын қосып ақбұлақтағы маңдайлы отбасылардың біріне айналып төрт перзент сүйіп үбірлі шүбірлі болып отыр ақбұлақ орта мектебін үздік бітіріп арман қуып сол кездегі қазақстанның астанасы алматыға бірге бағыт алды. шілденің шіліңгір ыстығында ауылдан аудан орталығына баратын сіріңке қорабына ұқсас автобусқа отырып жетті оған дейін біреуі алдыңғы екінші ең соңғы орындыққа отырған еді қатар отырып сөйлесе қалса ауылдастарының әңгімесіне ілесіп кетерміз деген қауіптен қорқып осылай отыруға келіскен сапарларының бір екенін басқаларға да білдірмеген қолықтарының түрі еді асқар ауылдың басында тұратындықтан сол жақтан алдымен мініп алған гүлзат ауылдың шыға берісінде тұратын апасымен көкесі автобус аялдамасына бірге келіп шығарып салған қайып ерен қырық шілтен шылтауыңда болсын деп тілеп жалғыз алаға тапсырып перзентін тапсырған апасы жылап та қалды көкесі еркек емес пе сыр бермей шабанданып көтеріп келіп көліктің астындағы ұяға салып белін жазып бетінің терін орамалмен бір сүртіп қызын автобустың алдыңғы орнығына дейін шығарып салды маңдайынан бір сүйіп баспалдақпен төмен түсті көп сөйлемейтін адам бір сөз айтпай анасының жанына барып қатарласып тұрды да қолын бұлғады жер жаһандағы жалғыз жанашырлары белдері бүкірейіп адам айтқысыз қимастықпен қарап тармыстай болған қолдарын бұлғап тұрды екеуінің қалқиып тұрған тұлмаларына перзентінің жүйкесі босап тамағына тас кепелгендей болып көзі боталап қоя берді асқардың жақын маңда отырмағаны абырой болды өмірінде алғаш рет ата анасынан ұзап жалғыз сапарға шықты аудан орталығының автобекетінде адам көп екен әр жер әр жерде көліктен түсіп қоржын дораптарын көтеріп жамағат орталыққа баратын шағын автобустарға жапа тармағы жармасуда бір қатары бекеттің қалқасында облысқа қарай жүретін көлікті күтіп тұр еді асқар мен гүлзат соларға барып қосылды екеуі де үнсіз мен барып билет әкелейін құжатыңды бер деп алдымен жігіт тілге келді бойжеткен қарына іліп алған сөмкесінен төлқұжатын алып бес сом қолына ұсынды сүт пісірімдей уақытта оралған асқар гүлзат тамақтанып алайық автобус сағат үштен өте жүретін көрінеді деп екеуінің чемоданын екі қолына алып алға түсті ол кезде қазіргідей сақтау қоймасы деген жоқ еді артынып тартынып шайхана деп бақырайып жасып қойған үйге кірді асқар жүгіріп жүріп тағам мен қасықтарды тасып қызмет жасап жатыр бірінші рет екеуі қатар отырып тамақтанды гүлзат алып асын жей алмады алматыға апаратын жақын жолының бойында терезе жаққа отырған гүлзат жұмған аузын ашпады асқар болса да өздігінен сөз бастап не әзіл айтып көңіл аулау дегенді білей бермейді содан тіл қатыспаған қалпы әркім өз ойымен өз арманымен болып алматыға жеткен еді мұнда автобус келіп вокзалдың тұрағына тоқтағаннан ақ адамы көп қарбаласы мол тіршілік басталғанын сездірді көліктен екі шабадан арқалап түскен жастарға ешкім көңіл аударатындай емес ар жағыңнан да бер жағынан да ағылған халық бәрінің кішілі үлкенді арқалаған қапшықтары бар бәрі асығыз екеуі де шабадандарын арқалап сол сапарласқан жұртқа араласа кетті автовокзалдың ішіне кірген соң ғана асқар жанда томпайып келе жатқан қызға қарап тіл қатты алдымен сені баратын жеріңе орналастырайын деп шабаданды жерге қойды мені көкем жатаханаға орналас деп жіберген мұнда танысым да жоқ деп қыздың үні қамығып шықты солай ма деп жігіт басын сипап тұрып қалды Жағдайын қиындайтынын енді сезгендей жатаханаға бүгін барғанымыз бен кеш болады деп кіргізбейді әрі рұқсатсыз онда қондырмайды деп естиярлық танытты енді қайтеміз деп ауыл қызы шошып кетті жүр осында менің әкемнің туыстары тұрады сол үйге түнеп шығайық ертең универге барып құжат тапсырамыз содан соң жатаханада орын береді мен бара алмаймын не деп барам танымайтын адамдарға осында таң атқанша отыра тұрайын жерге жарық түскен соң сол жерге баратын көлікті сұрап алармын деп қыз тартынды асқар үндемей қалды қыздың не айтып отырғанының да жөні бар өзі не деп алдан келген бейтаныс қызды ертіп алып ағасының үйіне жетіп барады онда мен де сенмен осында орнықта отырып таң күзетем ертең екеуміз бірге барып құжат тапсырамыз деп еркекше билікті қолына алып нүктесін қойды екеуі бір университетке түсті асқар қолданбалы математика факультетіне гүлзат филология факультетіне ілінді оқуға түскендердің тізімі жазылған тақтаға топырлаған үміткерлердің ортасынан гүлзат қысылып қымтырылып жақындады аяғының ұшынан тұрып мойнын созып жатып өз тегін көрді көзіне сенбей сұқ саусағын созып тұсына апарып қайта қарады аты жөні толық сәйкес келіп тұр тұрған орында қуаныштан секіріп қалып еді жандағы мойнынан созып жатқан қыз шар ете түсті сірә аяғын басып кетсе керек соны сезген гүлзат қуанышты қалпында бөтен қызды бас салып құшақтап кешір құрбым қуаныштан ғой деп бетінен сүйіп алды ана қыз адам өзін таппай жатса деп бұртиып мойнын тақтаға қайта созды сол қуанышмен математика факультетінің ғимаратына қарай құстай ұшып келе жатты асқар да тізімнен өзін тауып алып қуаныштан филфакке қарай ұшып келе жатыр еді екеуі орта жолда николайский базарының алдында кездесті оқуға түскендерінің көздерінен жанған оттан біліп құшақтары айқаса кетті асқар гүлзатты құшақтаған қалпы көтеріп біраз тұрды үлкен қаланың бір жақсы жері ары бері өтіп жатқан жұрт назар сала қоймайды екен құттықтаймын деп барып жерге түсірді мен де деді қыз көйлегінің етегін төмен тартқылап жатып біреуміз ілінбей қаламыз ба деп қорқып жүр едім де ілінбесек мейлі ғой ауылға қайтатын едік мынау күшті болды енді бізді ешкім айырмайды деп асқар бұрынғыдай емес ақтарыла кетті гүлзат болса көзі күліп жігітке қарап шөлдедің бе жүр алдымен жеміс алып жейік содан кейін не істейтінімізді ақылдасайық деп қыздың қолынан жетектеп базардың есігіне қарай тартты тамыздың күні алматының көшелерін жандырып тұр еді үп еткен жел жоқ ағаштардың жапырағы демал алмай сағынғанда салпырап тұрғандай ары бері өтіп жатқандардың бәрінің маңдайлары тершіп жүздері қызарып кеткен ағаштардың көлеңкесіне қарай ұмтылады үстеріне ілінген жеңіл көйлектерін шесіп тастауға жұрттан ұялатындай жіберектері денесіне жабысып тілдері таңдайына жабысып сабылған адамдар қайда керіп бара жатқанын топырлап жол білмейді әне бірге жерде дәу сары бөшкеге жармасып алық ақ желең киген бір әйел кваш ішіп отыр маңайында кезекте бір көш болатын халық тағы бір жерде қыздар газды суды сатып жатыр онда да жапырлаған жұрт асқар осыларға қосылмай жеміс салып жесе шөлі басылатындай сөрелерге жақындады мұнда да бал аралары сияқты жапырлаған жұрт алушылар мен сатушылардың дауыстарынан не айтып жатқанын түсініп болмайсың мұрныңа жемістердің тәтті бір есі келеді шабдал алып жиекте бір қарбызды жатаханаға алып кетейік деді жігіт қыз үндемеді оның әдеті асқар айтса болды оған заң ол үшін асқар бәрінің жөнін білетіндей соның айтқаны соның істегені ғана орынды болатындай көрінетін әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер әңгіменің жалғасы келесі күні шығады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік